Сәлеметсіздер ме? Бүгін түрік халқының тәттісі баклава пісіретін боламыз. Алдымен жұмыртқамен жылы суды құйып араластырып аламыз. Барлық ингредиенттерді қанша грамм керек екендігін жоғарыда списокқа жазып қойдым. Содан қарап жасауларыңызға болады. Жұмыртқа, су және май. Бұл жерде барлық сұйықтықтар миллилитрмен емес, барлығы граммен есептелінген. Сондықтан таразы қажет болады. Сары май, подсолнечное масло, сонан соң сметана міндетті түрде 20% болу керек. Сонан соң разрыхлитель қосып, бір араластырып аламыз. Ол кезде ол кішкене көпіреді. Сонан соң ұн саламыз. Ұн 560 грамм. Жақсылап тұрып қамыр илейміз. Біз ешқандай артық қоспаймыз. Осы сұйықтықпен қамырымыз қолымызға жабыспайды, жақсы қамыр иленеді. Оны пакетке салып, кішкене қойып қоямыз. Сонан соң дәндерімізді блендерден өткізіп аламыз. Фисташка және грецкий орех. Қанша керектігі жоғарыда жазылып тұр. Егер фисташка болмаса, дәннің өзін қолдансаңыздар болады. Фисташканы қолданғанда ол тұздалмаған болу керек. Қамырымызды осындай бөліктерге бөліп аламыз. Мен 8 бөлікке бөлдім. Сонан соң біз ұнмен емес, кукуруз крахмалымен жаямыз. Болмаса, картоп крахмалын қолдансаңыздар болады. Негізі кукуруз крахмалы қамырға жабыспайды, жақсы жайылады. Мен 2-3-ден осылай бір-бірінің үстіне қойып жаям, тез жайылады. Қамырымыз кішкене үлкейгенде бір-бірден жайсаңыздар болады. Арасына міндетті түрде қайта-қайта крахмал сеуіп тұрамыз, себебі жабыс қалуы мүмкін. Крахмалдың бір жақсы жері қамырымыз өте жұқа болғанша жайыла береді. Біздің қамыр крахмалды бойына сіңірмейді, сондықтан ол жұқа болып жайылады. Мінекей көріп тұрғандарыңыздай, астыңғы суреттері барлығы көрініп тұр. Енді осылай жиырамыз, сосын ашамыз, ортасына дәндерімізді салып шығамыз. Көп қылып жасасаңыздар да болады, 4 емес, 5-6 майда қылып. Мынау екінші түрі, карандашқа осылай орап-орап жиырасыз да қоя бересіз. Енді сироп дайындаймыз. Су, қант және лимон. Бұны 45 градусқа жай отқа қойып қоямыз. Біздің баклаваларымызда 45 минутта пісті. Сиропта 45 минутта піскен соң бірден баклаваның үстіне ыстықтай құямыз сироптарымызды. Сонан соң дән сеуіп жібереміз. Баклаваларымызды духовкаға салар алдында 250 грамм сары май мен 50 грамм сұйық майды ерітіп үстін барлығына құйып шығамыз, құрғақ болмас үшін. Видеосын түсірмей қойыппын оны. Сосын піскен соң сразу сироп құйып қоямыз.